Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін 120-шы сабақ. Сабағымыздың тақырыбы біздің жобамыз. Жұмбақ тапқырлықты талап етеді. Жұмбақ жасырғанда айтылар анық нәрсені ойда бүгіп қалып, соған ұқсас нәрселерге теңеп, тұспалмен жеткізеді. Жұмбақтарда нәрсенің сан және сапа көрсеткіштері мен ерекшеліктері жан-жақты сипатталады. Мысалы, пияз туралы жұмбақты алайық. Аласа ғана бойы бар, 9 қабат тоны бар. Қалың киімді ұнатады, шешіндірсең жылатады. Бірінші жұмбақта пияздың сыртқы көрінісі сипатталса, екіншісінде сапалық көрсеткіші жайында айтылады. Олар қандай деген сұраққа жауап беріп, сын есім болады. Бірінші, суреттегі заттар туралы өзің жұмбақ құрастырып көр. Бірінші суретте біз кітап көріп тұрмыз. Кітапқа онда көңіл де бар, онда өмір де бар. Оқы, демал. Шешуі кітап. Екінші біз қияр. Қиярға жұмбақ. Жап-жасыл, сопақ дақыл жерде жатыр. Дер кезінде жинамасаң, сарғайып кетер батыр. Шешуі қияр. Үшінші суретте доп. Допқа жұмбақ. Ішін желмен толтырдым, қуалап жүріп болдырдым. Шешуі доп. Төртінші суретте қарбыз. Сырты жасыл, іші қызыл, дөңгелек. Шешуі қарбыз. Екінші жаттығу. Ішінде сын есімі бар жұмбақтар іздеп, жина, ондағы сын есімдердің рөлін түсіндір. Сын есімі бар жұмбақтар. Мөлдір моншақ, өзі жұмсақ. Жауабы шық. Бұл жерде сын есім мөлдір. Қандай моншақ? Мөлдір моншақ. Өзі жұмсақ. Өзі қандай? Жұмсақ. Екінші жұмбақ. Иір-иір денесі, сахараның кемесі. Ащы шөптер тамағы шөлге шыдап бағады. Жұмбақтың шешуі түйе. Бұл жерде иір-иір сын есім және ащы. Денесі қандай? Иір-иір. Ащы шөптер. Қандай шөптер? Ащы шөптер. Үшінші жұмбақ. Қара сиырым қарап тұр, қызыл сиырым жалап тұр. Жауабы от пен қазан. Бұл жерде сын есім қара, қызыл. Қандай? Қара сиыр. Қандай? Қызыл сиыр. Үшінші жаттығу. Суреттегілерді сипаттап айт. Біз суретте кірпі мен қоянды көріп тұрмыз. Бірінші, кірпі. Таңғалдыратын кішкентай ғана жануар. Ерекшелігі ол өзін тікенектер арқылы қорғайды. Екінші суретте қоян. Қоян қорқақ, құлағы ұзын жануар. Қоянның тыңдау қабілеті өте жақсы. Қоян әр мезгілде әр түрлі болады. Күзде қоңыр, қыста ақ. Балалар, тағы да білгендерің болса, осы жерге жаза кетіңдер. Төртінші жаттығу. Торкөздерге назым қандай оқушы екенін анықтайтын сөздер тауып жаз. Сондай оқушы туралы әңгімеле. Енді торкөздерді толтырайық. Назым ақылды, шыншыл, ұқыпты, білгір, көркем оқушы. Біздің сыныпта Айгүл деген қыз оқушы бар. Айгүл ақылды, шыншыл, ұқыпты. Сабағын өте жақсы оқиды, білгір оқушы. Айгүл өте әдемі қыз, көркем оқушы. Балалар, сабақ ұнаса, лайк басып, комментарий жаза кетіңдер. Рахмет.